Талғат Бигелдинов майданға 1943 жылдың қаңтарында тап болды. Ол әскерлер арасында ұшқыш танк деп аталып кеткен Ил-2 ұшағымен шайқасты. Соғыс жылдары жаудың жердегі әскерін жою үшін 305 рет әуе шайқасына қатысып, 7 ұшақты атып түсіреді. 1944 жылдың 26 қазанында Знаменка, Кировоград қалаларын азат етудегі ерлігімен, әскери шеберлігімен әуе шайқасында жаудың 4 ұшағын атып түсірген үшін аға лейтенант Бигелдиновке Кеңес Одағының батыры атағы беріледі. Эскадрильяны үздік басқарып, Краков, Оппельн, Катовице, Бреслау және Берлин қалалары үшін болған ұрыстарда жауынгерлік тапсырманы асқан батырлықпен орындап, көрсеткен ерлігі үшін гвардия капитаны Талғат Бигелдинов 1945 жылдың 27 маусымында екінші рет Алтын жұлдыз медалімен марапатталды.